Армысыздар, сіздермен киномен. Бүгін біз такси жүргізушісі атты фильмге шолу жасаймыз. Арнаға тіркеліп лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Ал біз бастаймыз. А ведь так спокойно день начинался. Сколько еще будут эти протесты длиться? Неужели не надоело? Послать бы этих бездельников в Саудовскую Аравию. По-другому бы запели. Замечательная у нас, оказывается, страна-то. Шынайы өмір желісімен түсірілген фильм тарихи мәліметтермен бастау алады. Оңтүстік Корея президенті Пак Кын Хе атылғаннан кейін 18 жылға созылған диктатура аяқталған. Бірақ халықтың демократия орнайды деген үміті ақталмады. Генерал Чон Дох Ван әскери партияны басқарып билікті жаулап алған. 1980 жылы ашулы халық наразылығын білдіру мақсатында көшеге шығып өзгерістерді талап етуде. 80 жылдың көктемінде Сеул қаласында бас кейіпкер такси жүргізушісі жақсы көретін көлігімен қала көшесінде әндетіп келеді. Артынша тар көшеде халық наразылығы жүріп жатқан жерге келіп тіреледі. Жағдай күш қолдануға алып келгендіктен бұл жағдайға көңілі толмаған жүргізушіге басқа жолмен жүруіне тура келеді. Кейіпкер халық наразылығын негізсіз деп ойлайды. Ол тар жолда келе жатқанда билікке наразы адамдардың бірі алдынан атып шығады. Көлігінің жан айнасын сындырып алған кейіпкер жігітті сөгіп жатқанда жолдастары полициядан қашу керек деп алып кетеді. Сол сәтте әйелін толғақ қысқан еркек такси жүргізушісінен ауруханаға апарып тастауын сұрайды. Жұпты ауруханаға жеткізгенде әмияндарын үйіне тастап кеткен анықталады. Ер адам наразы кейіпкерге номерін беріп ертең хабарласыңыз, ертең есе көп беремін дейді. Кейіпкер үйіне келіп көлігін жауып көшеде ойнап жүрген балаларға алшақта ойнаңдар деп тобын алысқа теуіп жібереді. Ер адам үйіне кіріп ұйықтап жатқан қызының шекесінің жараланғанын көріп, үй иесінің баласының әрекет екенін түсінеді. Ол қожайын әйелдің есігін қаққанда әйел баласын шығарып шекесін қызы ұрғанын айтады. Әйел қыздың ерке болып кеткені анасының жоқтығынан дейді. Оған қоса сөз айтып үлгермеген кейіпкерге 4 ай пәтер ақысы 100 000 қарызын өтеу керектігін есіне салады. Сангу, что-то ты сонный. Слишком много на ужин съел. Ер адамнан мардымды жауап алмаған әйел күйеуі не айтса сол болатынын айтады. Кейіпкер пәтеріне қайта кіріп қызымен кешкі ас ішеді. Ер адам қызының жарасын емдеп, қызына өмір онсыз да әділетсіз, төзуді үйрен дейді. Түнде кейіпкер радиодан студенттер қарсылығынан кейін мемлекетте төтенше жағдай жарияланып, оқу орындары уақытша жабылғанын естиді. Такси жүргізушісін алаңдатқан жалғыз дүние жолаушыларының аз болатыны. 80 жылдың 19 мамырында Токиода европалық тілші Юрген Хиспетер BBC-дің тілшілерімен кездеседі. Тілшілер оған оңтүстік Кореяда халық наразылығы өршіп тұрғанын айтады. Корея билігі оппозицияның басшыларын тұтқынға түсірген. Оған қоса 2 күннен бері сол жақтағы тілшілермен байланыс үзілген. Кәсіби қызығушылық оянған Юрген оңтүстік Кореяның Сеул қаласына ұшып кетеді. Ол әуежай тексерушісінен діндар адам болып өтеді. Тілші асхананың бірінде бұрынғы танысы әріптесімен жолығады. Ер адам оған елдегі жағдайды баяндайды. Ең күшті наразылық жүріп жатқан Гуанчжоу қаласында қазір не болып жатқаны белгісіз. Әскерилер қаланы жауып тастаған. Юрген Гуанчжоуға барғысы келетінін жеткізеді. Ер адам оған ол жақ өте қауіпті екенін ескертеді. Кейіпкер болса айнасын жөндеткеннен кейін досымен ас ішуге аттанады. Досы кейіпкерге пәтер жалға берген ер адам. Кейіпкер одан 100 000 қарызға беруін өтінеді. Досының ондай ақшасы жоқ. Ол ақшамен пәтер ақысына досының әйеліне бермекші. Это ведь не за аренду? Угадал. Сол сәтте асханаға келген басқа такси жүргізушісі асығып тұрғанын, Гуанчжоуға шетелдік адам 100 000-ға апарып тастауын сұрағанын айтады. Бұны естіген кейіпкер бірден жақсы мүмкіндікті қағып кетуге аттанады. Ол жүздесу орнына келіп, менімен жүруіңізге тура келеді дейді. Юрген жолдасынан бұл жүргізуші жағдайды түсінеме деп сұрайды. Ер адам кейіпкерге комендант сағатына дейін Гуанчжоуға барып келуі керектігін және ағылшынша білуі тиіс екенін жеткізеді. Кейіпкер 5 жыл Сауд Арабиясында жұмыс істеп, сол жақта үйренгенін айтып, Юргенмен танысып, көлігіне отырғызып, жолға шығады. Кейіпкердің бос сөзі тілшінің жынына тигендіктен Гуанчжоуға тезірек жеткізуін сұрайды. Бірнеше сағаттан кейін олар Гуанчжоу аймағына енеді. Кейіпкер жол кедергісіне келіп тоқтағанда камерасын қосқан тілші тоқтамауын бұйырады. Не болып жатқанын түсінбеген жүргізуші әскерилердің бөгетіне келіп тағы тоқтайды. Әскерилер кері қайтуды бұйырғандықтан кейіпкер кері қайтады. Тілші оған Гуанчжоуға жеткізбесең ақша бермеймін дейді. Нет Гуанчжоу, нет денег. Но мани? Солдаты говорят, но Гуанчжоу, туда нельзя. Ақшаға мұқтаж кейіпкер Юргеннің кім екенін түсінбестен басқа жолмен баруды ұйғарады.
Ол жол бойында тұрғын шалдан тау арқылы жетуге болатынын анықтап, сол жаққа бет алып, тағы әскерилердің бөгетіне келіп тіреледі. Екеуі сарбазға өте маңызды құжатты Кванжудан алмаса, өте үлкен мәселе барлығына туындайтынын айтып, бөгеттен өтеді. Кейіпкер сарбаздан қалада қарсылықтар жүріп жатқанын естиді. Ер адам жолда тоқтап, ақшаны бермесең кері қайтамын деп, алдын ала жарты ақшасын алады. Қала көшелері бос, қарсылық ұрандарына толы. Олар жолдан жүк көлігіне тиелген жас жігіттерді кездестіреді. Юрген өзін Германиядан келген тілші деп таныстырып, камераға түсіріп сұрақтар қоя бастайды. Жігіттер Сеулден қатерге қарамай келген такси жүргізушісіне құрмет көрсетеді. Тілші жігіттердің жаралыларды ауруханаға апара жатқанын біліп, бірге баруға сұранады. Кейіпкер артынан жүріп отыратынын айтып, бұрылыстан кері бұрылып кетіп қалмақ болады. Бірақ жолда оны кемпір тоқтатады. Кемпірге жан ашыған кейіпкер баласын аттанған ананы ауруханаға апарып салуға келіседі. Ер адам кемпірден сарбаздар тұрғындарды себеп болмаса да аямай жатқанын естиді. Олар ауруханаға келгенде таксидің кезекті ауыр жаралы жас жігітті алып келгенін көреді. Кейіпкер кемпірге баласын табуға көмектесіп, баласы көшеде кездестірген жүк көлігіндегі жігіт екенін біледі. Жігіт жүргізушіні таныған сәтте тілші де келеді. Оның көлігінде камерасы қалып қойған. Кейіпкер әдейі қашпағанын, адасып қалғанын айтады. Юрген кейіпкерге қалған ақшасын беріп кете беруге болатынын жеткізеді. Бұны көрген қалған такси жүргізушілері кейіпкерден ақшаны алып, тілшіге қайтарып береді. Жағдайды реттегеннен кейін кейіпкер тілшіні әрі қарайда тасымалдауды ұсынады. Екеуімен бірге жергілікті жігіт Гуджеси қосылып жүреді. Кейіпкер жас жігіттердің не себепті қарсылық көрсетіп жүргенін түсінбейді. Ер адам жанармай бекетіне келіп, жұмысшының артық құйып жатқанын көріп, артық ақша бермеймін деп шу шығармақ болғанда, қалада жағдай ушығып тұрғандықтан жанармай тегін екенін біледі. Кейіпкер бұдан кейін жағдайды түсіне бастайды. Граждане Кванжу, сплотимся. Вон туда сворачивайте. Не подчиняйтесь властям, жители Кванжу. Не подчиняйтесь властям. Здесь едет журналист. Пожалуйста, пропустите. У нас традиция. Спасибо вам. Прямо из-за границы прилетел. Разойдись, народ! Көшеде халық тегін тамақ ұсынады. Кейіпкер сүйікті көлігін жапқаннан кейін тілшімен бірге шатырға шығып, көтеріліс жүріп жатқанын анық көреді. Жергілікті тілші Юргенге билік шетелдік тілшінің осында екенін білсе, сізбен қоса көмектескен адамдардың ізіне түседі деп ескертеді. Билікке қарсы шыққан халыққа әскерилер лап қояды. Бұл аяусыз көріністі тілші түсіріп алады. Тілшілер мен Гуджесик төмен түскендіктен кейіпкер де арттарынан ереді. Ер адам бұл жер өте қауіпті болғандықтан керу керектігін айтып, жұлқимын деп камерасын түсіріп алады. Газ! Халықтың арасында билік өкілдері қарапайым адамдардай киініп жүріп, адамдарды бақылауда. Олар тілшіні аңғарады. Жағдай ушыққандықтан кейіпкер тілшіні алып кетеді. Олар көлікке отырып бой сауғалайды. Кейіпкер әскерилер неліктен ештеңке бүлдірмеген халықты қудалап, соққыға жыққанын түсінбейді. Кеш болғанда олар Сеулге қайтуды ұйғарғандықтан Гуджесик кез келген жерден түсіп қалатынын айтады. Тілші жігітке таспа керекті жерге жеткенде, сендер жайлы бүткіл әлем біледі, сендер жалғыз емессіңдер дейді. Олар Гуджесикпен қоштасып жолға шыққан бетте көлігі жүрмей қалады. Оларды жолда кездестірген жергілікті такси жүргізушілері көлікті сүйреп жөндемек болады. Бірақ олар комендант сағатына дейін үлгермейді. Кейіпкер жалғыз қалған қызына хабарласа алмағандықтан ашуланып, Юргенмен қақтығысып алады. Сол уақытта әскерилер тілшінің кім екенін анықтайды. Олар жүргізушінің бірінің үйіне барып тамақтанып түнеуге келеді. Ер адамдар қалжыңдасып бір-бірімен жақын танысып кешкі астарын ішеді. Сол уақытта тәуелсіз тілшілер шындық жазылған газетті жасырын басып жатады. Оларға газет басшылығы келіп бәрін тоқтатып тастайды. Жаңалықтарда Кванжу қаласына радикалды студенттер мен басбұзарлар жиналып, заңға қайшы әрекет жасап жатқанын хабарлауда. Нәтижесінде бір азамат пен 5 әскери адам қаза тапқан. Бұл әрине жалған ақпарат болатын. Юрген Жапонияға жеткенде таспаны жаңалықтардан көрсетсе бәрі әшкере болатынын, осы жерге жеткізген кейіпкерге алғысын білдіретінін жеткізеді. Олар бір-бірімен қалжыңдасып күліп жатқанда жарылыстың даусы естіледі. Олар сыртқа шығып телестанцияның жарылғанын, такси жүргізушілерінің барлығы сол жаққа бет алғанын көреді.
Кейіпкерлер сол жаққа барып таспаға түсіре бастайды. Оларды танып қалған әскерилер жүрістерін тоқтатып ұстауға бет алады. Кейіпкерлер әскерилерден қашып тұрғын үйдің біріне жасырынбақ болады. Баспалдақта таспа түсіп төмен домалайды. Куджисик екеуіне жасырынуды бұйырып таспаның артынан түседі. Жігіт төмен түскен сәтте әскери адам оны ұстап соққыға жығады. Ер адам камераны берсеңдер үшеуін кете аласыңдар дейді. Ол 10-ға дейін санап атамын дегенде Джессик ағылшынша аударып берейін дейді. Надолго не смогу их задержать. Пожалуйста, уходите и покажите всему миру, что здесь происходит. Қашып бара жатқан екеуін әскери адам атпақ болғанда Джессик кедергі келтіреді. Оны ер адам атып тастайды. Екеуі қашып екіге бөлінеді. Кейіпкер бір бұрышта әскерилер адамдарды соққыға жығып көлікке тиеп қойғанын көреді. Оны сарбаз ұстап алып коммунист деп айыптап соққыға жығады. Кейіпкерді буындырып өлтіргелі жатқанда Юрген келіп құтқарады. Керекті таспа тілшінің қолында. Олар қауіпсіз жерге келгенде кейіпкер әйелінің қаза болғаны жайлы айтып шерін тарқатады. Таң азанда кейіпкер жөндеулі тұрған көлігіне қарай шығып кетеді. Оны тілші біліп жатады. Ол кеткелі жатқанда жолдасы тоқтатып, қалада әскерилер Сеулден келген таксиді іздеп жатыр деп басқа номер ұстатып, қаладан шығуға көмектесетін картаны береді. Оған қоса тілші ақша беріп жібергенін айтады. Жолдасы қоймай ақшаны ұстатады. Екеуі қоштасқаннан кейін кейіпкер жолға шығады. Жергілікті номер тағылған таксиді әскерилер тоқтатпайды. Ол қаладан шыққаннан кейін көлігін жөндеуге беріп, досына хабарласып, қызының аман есен екенін біледі. Мансоп қызына аяқ киім алғаннан кейін ас ішуге кіреді. Асханадан ол бір әйел мен ер адамның Кванжу жайлы пікірталасын естиді. Екі ер адам жаңалықтардан естіген ертегілеріне сенеді. Но сегодня мы снова одиноки. Вдвоем. Инджон, что же мне делать? Как быть? Как мне поступить? Кейіпкер бұлай кете алмайтынын түсініп қызымен сөйлескеннен кейін кері қайтады. Осы уақытта қала орталығында наразылық күшейіп жатады. Ол әріптес жолдасының үйіне келіп ауруханаға кеткенін біледі. Кейіпкер жаралы адам мен мерт болғандар толы ауруханаға келіп, Джессиктің денесінің маңында жылап отырған әріптесімен тілшіні кездестіреді. Ер адам қатты қайғырып отырған Юргенге бұның барлығын түсіріп бүткіл әлемге көрсету керектігін айтады. Тілші жан түршіктірер көріністі таспаға түсіреді. Тек әнұран айтып шыққан халықты әскерилер қыруда. Юрген мен кейіпкер кетудің орнына жағдайды түсіру үшін орталыққа аттанады. Тікұшақпен Кванжу қаласының тұрғындарына өсекке сенбей үйде қалуы керектігі жайлы жазылған қағаздар төгілуде. Әскерилер жаралы, ашық алаңда қалған адамдарға оқ жаудырады. Олар ақ ту ұстағанында аямауда. Такси жүргізушілері көліктерін оққа тосып, жаралыларды қауіпсіз жерге сүйрелейді. Оларға көмекке Йонпьо жүк көлігімен келеді. Жаралыларды тасымалдап жатқанда әскерилер түтін шашып, көшедегі халықты, азаттық үшін күрескен адамдарды, демократияны ұрандатқан жастарды қырып салады. Бұл жағдайдан кейін жергілікті адамдар кейіпкер мен Юргенге бұл жерден тезірек кетіп, жағдайды әлемге көрсету керектігін айтады. Кейіпкер жазықсыз адамдардың қырылғанын көре тұра кетуге намысы жібермей тұрғанда, тілші солай жасау керектігін жеткізеді. Әскерилер жолдың барлығын жауып тастаған. Басқа жол жоқ болғандықтан оларға әскери бөгеттен өтуге тура келеді. Ер адам жақында ғана Кванжуға көшіп келгенін, ал шетелдік іскерді қалада бассыздық болып жатқандықтан әуежайға апара жатқанын айтады. Сарбаздың бірі көлікті тексеріп номерін тауып бәрін түсініп қояды. Бірақ сарбаз оларды жіберуді бұйырады. Әскерилер жолды ашып жатқанда шетелдік адамды салған барлық таксиді ұстау керек деген бұйрық келіп түседі. Кейіпкер бірден жылдамдықты қосып қашады. Олардың артынан әскерилер көліктерімен түседі. Екеуі мықты көліктерден қаша алмайтындарын түсініп беріле бастағанда такси жүргізушілері көмекке келеді. Олар әскерилердің жолын тосып бағады. Постарайся выбраться! За нас не волнуйся!
Жүргізуші мен тілші ізіне түскендерден құтылады. Әскерилер Юрген тілшінің ертеңгі күнге ұшаққа билет алып қойғанын анықтайды. Осы уақытта Юрген әуежайда бірінші рейске билетін ауыстырады. Кейіпкер екеуі таспаларды жасырады. Юрген кейіпкерге жұмысын бітіргеннен кейін көлігіңді жөндеп берейін деп номерін сұрайды. Ер адам ақша алғысы келмегендіктен есімінің орнына Сабок деген темекі атауын жазады. Екеуі әуежайда бір-біріне алғыстарын айтып қоштасады. Кейіпкер жолын күтіп отырған қызына келеді. Келесі көріністе Юрген тілшінің жеткізген ақпаратымен Европалық арнада Кванжу қаласында болған әскери қылмысты баяндауда. Юрген оңтүстік Кореяға қайта келіп, Ким Сабок есімді такси жүргізушісін таппаған. 2003 жылдың желтоқсан айында марапатталған Юрген Хитспетер Ким Сабок есімді досының көмегінсіз Кванжу қаласындағы сұмдықты ешкім білмейтін еді. Мен сені сағындым, сені табамын деп әлі де үміттенемін дейді. Бас кейіпкер досының сөзін газеттен оқып, ол сенің арқаң дейді. Фильмнің соңында тарихи мәлімет беріледі. Хитспетердің жасаған репортажының арқасында Кванжудағы сұмдықты бүткіл әлем көрген. Юрген Ким Сабок есімді такси жүргізушісін бірнеше мәрте іздеп көрген. 2016 жылы ол жолдасын таппаған күйі қайтыс болған. Осылай фильм аяқталады. Арнаға тіркеліп лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Сіздермен Киномен.